Күнгейде бұйылғы қыс жылдағыдан қатты болады деген болжам бар. Сол себепті төтенше жағдай қызметіндегілер оңтүстік Қазақстан облысында жолдағы асуларда 10 жылыту бекетін ашты. Әрқайсына 10 тоннадан көмір жеткізілген. Шаураған, жолда қалған жолаушыларды ыстық тамақпен және жатын орындармен қамтуға жағдай жасалған. Ал қыс айларында жолдағы қауіпсіздікті қамту үшін 160 арнайы техника алынған.